тақырыптың түрі көп қой әлі, өйткені оны бірақ әлі біз түсінетіндей, оны өзіміз қабылдайтындай жеткен жоқ. Сол сіздер қабылдамағаннан кейін оны қалғандар қабылдау мүмкін емес. Білесіз бе, қазір өзі ата жолы неге үш кезеңнен тұрады? Жоқ. Дейсіз ғой, сол үш кезең, сол әлі сізде сол бірінші кезеңден. Өзі негізі мынау құрам бойынша бірінші мынау адам атадан басталады ғой өмір. Олан Нұхқа келеді, онан келеді, сөйтіп Ыбырайымға келеді, сондай кезең-кезең. Ыбырайымнан кейін Мұса келеді, Мұсадан кейін Дәуіт пенен Сүлеймен пайғамбар келеді, сосын барып Хисаға келеді, Інжілге келеді, Інжілден кейін барып сосын Құранға өтеді. Бұл енді бұл адамзаттың сол эволюциялық даму дәрежесі. Ал енді кейін қарай не қылған кезде енді оны дінді меңгеру, енді айтқанда бұл осы ақпаратты білгеніміз, жаратылыс меңгеру деген сол да. Ал енді жаратылыс меңгеру үшін біз енді сол адамдан бастамаймыз. Неге дейсің? Себебі бізге адамдықты Алла сол бір кісіден жаратқан ғой, беріп қойған. Яғни бізде мұсылмандық тұр. Бізде бекітіп қойған әрбір жер бетіне келген әрбір адам мейлі қандай ұлт болсын, ол мұсылман болып келеді. Онысы мүмкін емес. Егер де ол мұсылман болып келмесе, онда ол хайуан болу керек та. Сосын соны айтқан, Алланың елші айтқан, әрбір адам бұл жерге мұсылман болып келеді та, сосын бар оның ата-ананың тәрбиесіне қарай әрін бөлінеді деген да. Соны ана христиан болады, не болады деп бұрып жіберген ол дұрыс емес. Адам ол тәрбиемізге қарай біз неміз? Екі ақ нәрсеге бөлінеміз да. Мұсылман боламыз, не кәпір боламыз. Басқа жоқ. Екіге бөлін. Мұсылман боламыз, не кәпір боламыз. Енді сол кәпірліктінде тұр-тұрғы, енді ортасында бар шала мұсылман. Я кәпір емес, я мұсылман емес, сіздерде осылай болады да өйтіп бөлінеді. Сондықтан адам зат осы екі ақ неге бөлінеді. Енді кәпірлік деген не деген сұрақ туады ғой. Кәпірлік дегенді ол қазір анау намаз оқымаған, немесе олардың бәрі бұның бәрі ібілістің қақпаны құрып қойған. Ана бәрі Құраннан намаз оқысаң сен болды, сен Құранды оқысаң болды, мұсылмансың, қалған мемлекет оның бәрі кәпір деген. Ол мінекей осылай ғой. Мына тілден ұстап отырады, яғни кәпірліктен Құранды аштырасың деген. Кәпір ол соқыр, саңырау, мылқау. Осы соқыр, саңырау, мылқау. Осы үшеуі бар жерде кәпірлік болады. Соны енді мәшкүр жасамыз, осы неған соқыр, саңырау және жалаңаш үшеуін көрдім бір хикмет деген. Мылқау дегеннің өзі неге? Ол жалаңаштықтан туады да, мылқаулық. Есіңізден болсын. Кімде кім жалаңаш құмар болса, онда мылқаулық бар. Енді біз мылқаулық дегенді ойлаймыз ғой, анау сөйлемейді, не болады. Яғни мылқаулық бар деген ол хайуандық бар деген сөз ғой. Мен хайуан. Кімде кім жалаңаш жүріп ұйнатын болса, онда толғанған бұл ол хайуандық болады, онда мылқаулық болады. Яғни оның Алланың бұйырған өзін сөздерін ол айта алмайды ешқашан да. Міне осыдан енді кәпір деген осы міне. Көрсе де көрмейді, сонда көзінде шөпті ол. Яғни бірінші ол кәпірлік неден осы, бізде зина осылардың бәрі сол кәпірлікпен байланысты. Мына көзбен байланысты, көздің тазалығы. Сондықтан енді біз Құранды аламызда, енді Құранды меңгеру үшін біз адамдықтан бастамаймыз. Біз бірінші не қыламыз? Біз анау мұсылмандыққа куәліктен бастаймыз. Мұсылмандыққа Ыбырайым жағын ол қазырлық дейді. Мұсылмандыққа куәліктен бастаймыз. Яғни әуел біз сол анау мұсылдан өтеміз, сосын құсылдан өтеміз. Мұсыл мен құсыл мінекей. Екінші сондықтан барлық енді ол енді оны өту үшін біз неден болуымыз керек? Барлық адамзатқа тән өз әр ұлттың өзінің бірінші шариғат. Шариғатсыз ешқашан да сондықтан жаңа біз мұсылмандармыз, аналар кәпірлер дейтін бәрі оның бәрі неден болды? Ол шариғат келіп тіреледі да. Шариғат.
енді бірақ барлық елдердің өзінің шариғаты бар ғой. Шариғат деген осы мына Құрандағы дінісі деген барлық бүкіл еврей бар, бәрі өзінің қарапайым тұрғанда мәдениет қой енді. Мәдениет әрбір мемлекеттің өзінің, әрбір ұлттың өзінің мәдениеті бар. Әдет құрпы, яғни. Сонысы бар, әдет құрпы, өзінің бір шариғаты бар, әдет құрпы, салты бар. Сол бірінші шариғаттан басталады. Шариғатты меңгеріп білгеннің дәлелі ол аяқтағы масих. Яғни Мұхаммед бірінші барлық ненің өзі бірінші әуелі әр ұлттың несі бар, енді ол бір өзінің шариғаты, ол ана қажырлық, былайша айтқанда қарлығын меңгеру. Бірінші не болу керек? Бірінші орында енді әуелі сен шариғаттан бұрын ақыл тұру керек. Сен ақыл болмаса, ақылың түгел болмаса ешқашан да шариғат түгенде бола алмайсың. Ой жүріп кетесің. Сондықтан Ыбырайымның жолынан ақымақтардан басқа кім тартады? Бас тартады деген сөз. Ақылды адам кімге ақыл керек, төртеу түгелдеу керек, ол Ыбырайым жолына түседі. Еріксізде ол міндетті түрде Құран оқудың емес. Ыбырайымның жолы ол не ол? Яғни оттан өтеді. Оттан өтеді деген ол мына адам әркімнің екі қол ісіміз бен жаламыз бар. Екі құттың арасына, аяқтың арасына кетін жалам, сол жаладан. Яғни сол тарамай, ешқашан аяқта масқ қылмайды. Соның белің тазармай, сенің нәпсің тазармай, ешқашан да аяқта масқ қылмайды. Масқ қылмаса сенде шариғатын көлеміз. Міне, осы аяқтан басталады. Сосын ана ол не ғой? Ақылдың пайда болған қайдан білеміз? Бірінші ақыл аяқты басқарады. Есіңізде болсын. Бірінші ақыл аяқты басқарады. Басын қалған жерде білмеймін, бірақ аяғын тартпай тұр дейді ма? Аяғын баспай тұр дейді. Аяғын жаман жерге бас, міне ақыл бірінші аяқтан басталады. Сені апармайды, не ма, бірінші не аяқ неге? Екінші бар, ол немен байланысты енді? Біздегі өзіміздегі желіміз бар, басқамыз бар, мына ақылдың екінші ол Дәуіт неменен байланысты. Яғни айтқанда, немен байланысы болса, Мұхаммед пайғамбар аяқпен байланысы болатын болса, енді сонан кейін бар, енді ол, онан кейін күгіріп, мына Сүлеймен мен Дәуіт пайғамбар. Ақылдың екінші деңгейі. Яғни шайтанмен жындылықты меңгеру. Аяғың тазармай, сен шайтандық, шайтқандық, шайтан жындылықты меңгере алмайсың. Яғни ол Сүлеймен мен Дәуіт пайғамбарға тіреледі. Үшінші бар мынау Тәуратқа кеп тіреледі. Тәуратқа келеді, яғни ол Тәурат қолын тазару, міне екі қолысымыз. Ақ білекті болу осы. Осы міне алақан қозғалған, сосын бар, төртінші бар, енді сол немен бірге, Тәуретпен бірге бас тазару жүреді. Қолмен бас, қол тазармай, бас тазармайды бас міне. Інжілге жалғану. Қолдың тазарғанын біз қайдан білеміз? Кімнің қол тазарған, таза екенін қайдан білеміз? Мысалы білмейміз кімді. Айтады, бәрі мен қолым бәрі таза кәдімгі деп болдым деп. Оны қолдың тазарғанының нағыз белгісі енді солай қойған ол інжіл. Маңдай көзден хабар алу. Маңдай көзге жалған, маңдай көз. Маңдай көздің ашылуы сонымен байланысты міне. Болды. Сенде інжіл ғана қолың тазарған, айтады, мен қолым таза керемет болсын деймін да, маңдай көзден хабар келді. Сен өзіңе қараса маңдай көз арқылы хабар алуың керек, тұрсың көруің керек, ақыретте жалғануың керек. Бастың насихы болу керек, яғни айтқанда. Бастың насихы болу керек. Сонан кейін бар, әрі қарай енді. Енді әрі қарай неге болады? Енді әрі қарай ол. Сол ақылдың тағы деңгейі ол енді. Ақылды былайша айтқан төрт деңгейге бөлуге болады. Төрт. Ақылдың несі. Ол енді мына табан әуелі жермен жалғанасың. Сонан кейін адам жермен жалғанғаннан кейін хайуандықты меңгересің. Сосын адам мына Сүлеймен
байланысты Сүлеймен пайғамбарымен ол қандағы мына жәндікті. Яғни ол жанмен байланысты енді. Енді мына Сүлеймен пайғамбар, Дәуіт пайғамбар ол жанмен байланысты. Сосын барып енді ақылдың енді 4-ші деңгейі ол енді төбе, төбелеріңнен жейсіңдер деген. Төбелеріңнен жейсіңдер деген, яғни төбенің көкке жалғануы, көкпен ол, яғни құс тілімен байланысты. Мінекі маңдай көздің ашылы міне. Маңдай көздің ашылы сол төртінші мен байланысты. Міне осымен төрт ақыл. Төрт ақыл осыменен. Енді ата жолына келсек. Жалпы барлық бірінші сол анау нәпсімен сосын шариғатымыз бар, біздің жандығымыз бар, осылардың бәрі немен байланысты енді? Бүкіл біздің нәпсіміз, осы мынау көзіміздің тазар, осылардың бәрі ол оймен байланысты. Ой қуатымен. Сен сол ой арқылы, мейлі анау, сен көзбен жиына жаса, сөзбен жиына жаса, тілмен жиына жаса, қолмен жиына жаса, барлығы ол, соны ой, сондықтан ой жорушылар құрсын дейді. Оймен байланысты. Енді сондықтан ата жол үшке бөлінеді, екінші деңгей бар, ол ақылмен байланысты. Мен жаңа айтқан сол ана төрт ақылмен. Бірінші біз не ғой, сол ойды меңгеру үшін, яғни мұсылмандыққа көбіліп керек, оған Ыбырайым жолы осы ойды меңгеру. Біз енді ойлаймыз ғой, біз ойлаймыз енді ана, о, мен түс көремін, мен аян көремін, ай болатын, маған көрсетіп бар, пәленді көрсетіп бар, осылардың бәрі не ғой? Осылардың бәрі біз сол ойды көреміз. Сол оймен күрес. Алла деген таза ақыл деген сол бірінші оймен көрін. Себебі біз ақылмен ештеңені пайымдай алмаймыз. Егер түс көрмесек, айын көрмесек, біз адасамыз. Себебі біз оймен басқарыламыз да. Біз соған нәпсіге неғамыз, қазір әлем оймен өмір сүреді. Енді ол ойдың қорқын неде тұр? Ойдың. Ой қайда тұр? Мида. Нау. Мида тұр ғой енді, жарайды. Мида тұрады ол. Ой жүректе де болады ол. Екі жерде болады. Көзде. Ой қайда? Көзде де болады. Ойдың тұрмайтын жері жоқ. Адам көзбен де ойланады. Ой сенің тіліңде, қараш тілің ұшына келіп тұр дейді ғой, тілің ішінде тұрады. Ал қайда ойдың? Ол не болып белгіленеді? Ой білім болып белгіленеді. Ой білім. Ал ең сондықтан ой мына іс-әрекетпенен келеді. Сенің ләззатың, сезімің бір сол ойға кіріп кетеді да. Сенің ләззатың, осы сезімің бір осы бір олардың бәрі ол ақылда болмайды. Егер ақылда болатын болса, адамзат хайуанданып кетеді да. Бәрі сол ойда тұрады. Ой оны. Ойдың түйені орын білім, сол білім болып жиналады. Бір тағам жедіңіз бе? Бір тағам жесеңіз, соның дәмі сізде қалды да, сол дәмді сіз ұнаттыңыз, ол сіздің біліміңіз. Енді оның келесі біреуі жеді ме, оны ұнатпайды ана тағамды. Егер де ақыл болатын болса, бәрін ұнату керек еді ол. Жоқ, ол ұнатпайды. Сондықтан оған, оның білімі сол, ол маған керек емес тағам, нашарлау деп. Керінше, сіз ашын жақсы көрсеңіз, біреу тәттін жақсы көреді. Осылардың бәрі ой. Әркімнің өзінің сондай, анау біліміз сол ой болып жиналады мінекей. Енді біздің ойлау қабілетіміз сол істеген дәм таттық, әр нәрсені көрдік, ыстық, суық, бәрінен өмірдің анау біреулер өмірдің қызығын қаяқтан жүрім, күлкінен іздеп жүр, біреудің өмірдің қызығын серуенге барғаннан іздеп жүр, біреу өмірдің қызығын анау телефоннан осылардың бәрі, әркім өзінің білімі сол. Мінекей білім. Біреу жылдың бәрі ғана оқып алып айтып тұр, міне мен солай болып мүмсірем, мына оқып алдым бір жазушыз жазған екен, ал не қылып тұрам, сөйтіп ол жалаңбас көтін әсіп жүріп бақытты болып кетті. Болды, ол сол білім болып қалды айтады, онында тұрған не бар дейді пәленше деген, мен оқыдым ғой бол, қалай бақытты болып дейді.
Сосын қазір ғана көбісін қаны әйелдер жүр, оларда ешқандай көбісін жоқ, жесір әйелдер жүр да, оларда ой жоқ, ертең бұның бәрі мен сұралам, бұның бәрі не қайттан өмірге келді, мен мүгедек қолыма осының жазасын тартам жоқ, оны ана пәленше жүр ғой дейді, ана қарашы ана дейді, қандай бақытты, оны бастық ешқандай не айтқан жоқ, байдың не керегі бар дейді да, бұның бәрі сол білім бол бұның бәрі, оны жоққа шығара алмайсың, өйткені ол соны көріп тұр ғой, немесе естіп тұр, немесе сол енді анау сол сөз арқылы келіп тұр ой жору. Біреу айтты, соған сенді болды. Осының бәрі ой. Ой деген сол енді ол отпен байланысты. Міне. Адам оттан өту керек та. Сондықтан не болу керек? Енді айта жаңағы оқу өтіп кеткендігі бар оқалыларды. Сол оқу өтіп кетсе бізге сол қазір біз телефоннан көріп атын бәріміз сол өтіп кетіп атыр да. Сонан біз есі бастанып жатырмыз ой жорумен. Енді ал енді осы бүкіл енді оның бәрін жоққа салмайсың. Сіздің өмірден көрген тәжірибелеріңіз, ана көрдіңіз, бәрін естідіңіз, білдің, сіз оны өзіңіз жасаған жоқсыз, бірақ сіз соны өмір сүрсіз. Сіз өмір, бірақ сіз оны жасаған жоқсыз. Сол сияқты шариғатты да пәлен сахаба сүйдеп айтты, анау бүйтеп айтты. Соның бәрін сіздің бәрін оқып алдыңыз, біліп алдыңыз. Сіз сол менен сіз өмір сүріп жатсыз, бірақ сіз өзіңіз оны көбісін өзіңіз білмейсіз, оны жасаған жоқ, сіздің басыңыз өткен жоқ ол хал. Сондықтан шәкәрім атамыз, тәпсірші деген атақ бар, тәпсірде талай шатақ бар, ой жотамен арыз. Адасқан тәпсірде талай шатақ бар, ой жотамен дейді да. Көріңіз бе? Сол ана тұрған шариғат бүкіл неген кезде, соны тұрған оның бәрі ой, ол ақыл емес. Ақыл қайда енді? Ақыл қайдан аламыз ал? Енді сол ойын бәрі білім. Енді білім болып саналу керек. Білім қалай саналады? Білім қалай саналады? Белгілі бір оқиға солардың бәрі ол енді санға айналады. Сіздің мысалы істеген пәлен жас, 27 жас, 25 жаста істеген солардың бәрі сан ғой. Сол 25 жастағы сен өткен бүкіл оқиғалардың бәрі 25 сан қалады да сол тазарады. Сөйтті оның ішіндегі ақыл ғана қалады. Болды. Ақыл не ол? Енді ақыл сіздің жарығыңыз. Ой шан деп біреу жазып не қойыпты ана біреу не ол? Ой ешқашан да шан болмайды, ақыл. Ақылға алған кезде сіздің жарығыңыз ол. Сол жарықты жинап сіз өмірден өткен кезде сосын сізден сұрайды, неше күн өмір сүрдің дейді. Сіз білесіз, бұна пәлен жас жасадың дейді, өйткен сіз оңғарыңай қайттан жас қалқыңызден барасыз. Қайттан жас қалқыңызден, бейіл дозаққа болсын, бәріне болсын, қайттан ау бұрынғы жастық шалқың қалған. Немесе бала қалғың кішкенде ерге жейіліп барасыз. Міне, кішіл ес, өйткені солай. Солай болады, міне сол, сосын енді сіз білесіз, неше күн деген кезде айтады, ой, 10 күн шығар дейді. Жоқ, сен 1-2 сағат. Сонда бүкіл жинаған ақылың енді немен өтеді? Уақытпен өлшеді. Уақытпен өлшеді. Міне қазақтан уақыт төреші, уақыт емші дейді. Міне, ақыл төреші, ақыл емші. Уақыт дегенің өзі ақылдың жиынтығы сол. Құранда тұрған сол бүкіл әлем уақытқа тұрған санның бәрі. Соның бәрі санға сыйып қойған ғой. Бүкіл әлемдегі оқиғалар санға сыйып тұр. Міне енді мынандай сұрақ туындап жатыр. Біреулер қайта-қайта біреу жазыпты, сіз дейді осы мына кім дегеннен атын ұмытып қалдым енді. Сіз мына қасыңыздағылардың бәрін қуып жібердіңіз, сіздің өрісіңіз кең болатын еді, бәрін қуып жіберіңіз дейді. Енді ол солай ойлап тұр. Бір ләззат деген қатын жазыпты, мен солай ойлаймын депті. Сіз анаңдағы қуасыз, мынаңдағы, сізде меніңіз бар, сіз перғауынсыз дейді. Перғауынсыз дейді да, сіздер. Перғауынсыз, сіз ананда қудыңыз, мынанда қудыңыз, сосын дейді, анау, тек анау өзіңіз туралы мақтанасыз дейді да. Міне. Қандай дұрыс, оның айтып отқан бір жаңа дұрыс, сөйткен мен ешқандай ана білімнің біреу пәленше айтыпты, қонспай сөйткен екен, онан сондай мен оны ешқашан айтпаймын.
Мен бүгінгі Қонысбайдікін айтам. Сөйтіп еді, оны мынандай болды. Өйткені оны көріп тұрмын ғой, естіп тұрмын ғой. Ал осыдан бір 100 жыл өткен күн Қонысбайды мен танымаймын. Айта берсін, мен оны қабылдамаймын. Өйткені ол қандай жағдайда ол жасады оны. Ана іс-әрекетке барды. Мен білмеймін ғой оған. Яғни мұны ақылмен қабылдауым керек. Енді сол ол айтады, мен ойлаймын дейді. Яғни ойлаймын дегеннің өзі болды. Перғауын да ойлаған. Айылмас сонда. Кім ойдың жетегімен жүретін болса, сол перғауынға айналады. Сөйтіп айтады, жаңа енді дейді, ана Нұрмағамбетті дейді, осындай ана ажыратып, Қанифаны ажыратып, соған Қанифа бақытсыз болды, екеуі де бақытсыз болды, сіз енді соған енді, сөйтіп енді ана Қанифаға енді үйленіп алсаңыз, сен деп сондай бір нелер жазыпты. Мен Қанифа айтым, өзің жауап берген мен. Мен ондайға жауап беріп та бермеймін. Мен енді сұхбатты айтамын деп. Айту артынан қайтын алып тастап, мен сіздерге оқып берейін деп енді. Бір енді бірақ жаз. Бұл неден пайда болып тұр? Сол ой деген, ол ана әркім өзінде барын айтады. Ой деген. Өзінде бар. Ол өзі сол, сол ана кімменен, яғни айтқанда сол хал Нұрмағамбет бар, Айболат бар, бәрі жалған тұрған сол топтан екен ол өзіне ашып көрсетіп алды да. Яғни ол жесір әйел. Ол нәпсіменен сөйлеп тұр да. Мына дүниенің ішіменен. Себебі неге енді? Бұны енді не қалай? Ол қалай енді? Нәпсімен сөйлеп тұр. Нәпсімен сөйлеп тұрған ол ана екеуі қосылу керек, тамақ ішіп бірге жүру керек, сонан бақытты болады деп отыр. Бұл жерде ол құдайысы, ол ақыл, оның аржағының бәрі. Ол туралы ол білмейді де, өйткені ол ана біреулерден естіді, бір ол көрген де жоқ қандай болған. Ал шындығында не болды? Шындығында ол іс жүзіне келген ақылменен егертінетін болса, Нұрмағамбет келген ол намазды оқыған жоқ. Бірақ айтты, уәде берді. Отыңмен кіріп, күніңмен шығайын деді. Барлық ісіңе сенің құлың болайын. Тек біз қалайда тазарып, ұрпақты болсақ сол маған жетеді. Мен отырып оны жариялаған жоқпын, жариялауға болатын еді. Жақ, мақұл, жарайды. Бір жағынан білімді екен маған, мен Қытайдан маған сонда өзімнен Қытайдан біреулер керек болып жүрді да. Өйткені мен өзім оған бар, қалай да. Қытайда ол Қытай діннің бір несі ана кепті Қытайда тұр. Түбі Қытай біз меңгеруіміз керек. Қытайда қаншама қазақта тұр мен Еуропада. Ол жақсы болды деп солай қабылданды. Шешіп қарасам шынында ол нағыз енді сол оймен өмір сүретін деген да, білім бәрін жинап алған, ақыл деген жоқ. Сосын мен от жақтырдым, қолы қимылдасын деп, болмайды, болмайды, ана құтынан өткізім. Қаншама деген кезде, енді онда қарап отырсаң, соқырлық та бар, саңыраулық та бар, меңіреулік те бар екен. Яғни не ол? Соқырлық деген көрсе де көрмеген болады, саңыраулық деген ол қанша дегенмен ол ана айтқанмен ол өзінікімен, оймен жүреді де болды. Яғни ақылмен жүрсе адам саңырау болмайды. Ақыл бар адам естиді. Бірақ еститін адам ешқашан да соқырмау болмау керек. Өйткені бірінші көру. Ал енді ой жүруші адам тек қана көреді, бірақ ол көргенде ол естімегеннен кейін ол соқыр. Себебі не? Ол тек жамандықты көреді, жақсылықты көрмейді. Жақсылықты бағалай алмайды. Міне осындай болды да. Сосын енді сөйтіп жүріп, ақырында енді болмағаннан кейін, енді қалайда мен өзім қақпанға түстім енді. Өзім қақпанға алып алдым да, енді қақпанға осында айтатынмын, қалайда мен соңына дейін күресу керек. Сонымен басталды. Сол ана қалтасына ақша салып тұрып, жайнаққа орналастырып бұған көзінде мал бағып, сол арқы енді ол жалғансын деп. Я солай болды. Қалайда қуат қосу керек еді. Бірақ ақырында олай мұнай шықты, енді ең соңында бәрін талқыға салдық қой оған. Сол кезде Айгүл Тәуіпбаева айтты, мен сені 2 сағат тыңдадым, бірақ сөзіңді ғана күтіп отыр едім деп. Мен қамшытайым, қайлайда осын қарап меңгеремін деген уәдесі болды да, халықтың алдында. Бол кеп, ақыры не болды енді? Ақыры болды да енді оны айтпай ақ қой енді. Бұт-шыт болды, болды. Бірақ сонда да мен енді күттім қалайда ол. Мен қанифаға тыйым салдым арыз беруге.
Бірақ сол ана мен құқық қорғау органдары бар, қайта қайта оны ұрлап алып кетіп, тіптен болмағаннан кейін енді ақырында менен өзім деп маған шабуыл басталды да енді. Болмағаннан кейін сосын мен рұқсат бердім енді. Сенен өз басын қорға. Менің қасымда жүргеннен кейін айтпесе енді осылай басталады деп. Сосын ол енді рұқсат бергеннен кейін арыз берді, арыз бергеннен кейін мемлекеттің заңы ғой енді болды. Ажырасты өйткені ол жаңағы былайша айтқанда тек нәпсімен өмір сүретіндерді нәпсімен ғана тек дүниесінің өзінде Құранда сыған деген. Сыған. Тек өзінің дүниесінің былай басының өз жеке басының қамымен ғана өмір сүретін адам сыған деп аталады. Мына сығандар қарасам еркек ғана бұны гитарасын тартып жаңақ неге түкіріп төбеге түкіріп жатады. Енді оларда сол ана әйелі, сонда әйел амал жоқ сол оның қол қалайда біреуін ұрлық істей ме, басқа істей ме, неше түрлі біреуді алдай ма, ана байын асырау керек, не қылу керек, ол енді ол сығанның тұрмысы сол. Тап сондай қайбамен кім деген сыған? Мен оларға енді не істедім мен? Мына пәтерге шыққандай сөйтсем сұрасам, пәтерге ақы төлеу керек, тамақ керек, бәрін қанипа табады екен. Бұл мен жапон тілін оқимын, ананы оқимын, ана сауда жасаймын деп, бірінші қолынан қонса ауырып қалады дейді. Ауыр сосын ана аяйды да, сосын кәнгі, сол күні түні жұмыс істеп жүрген ғой. Соның бәрін алып тастады, ал енді сен өзің жұмыс енді. Ешқандай біздің қасында тұрғанда онда мұқтаждық деген болған жоқ. Мен пәтер мен не төлеймін, мен тамақ ішемін деген нұқтан осыларын бәрін алып тастады. Ол неге? Мен қалайда қытайлық осыны мен жалғану керек болды, меңгеру керек болды. Ол жасырын өтіп жатқансыз ғой енді. Ана айту осындай қоймағанын айту керек болды да. Сосын ақырында ең соңында мен болмайды, мен енді дүние табамын деді да, жарайды дедім да, сол қалтасынан миллион салып беріп жібердім ғой мен. Сол малды қалай не қылды, біреуін өлтірді, біреуін не қылды, сонымен кетті. Бірақ әлде де оны өзінің енді ол өзі көріп айтты, мен дейді әкем жалаңбас екен, бір ашылып қалған екен, денен жауайым, әсілім маған теріс қарап жатыр еді да, әкесі ырза емес. Осылай болды ғой. Біз енді себебі неге? Біз білмейтініміз, біз бәрімізде әуелі сол мына ойдың несінен не болса нәпсінің несімен өмір сүреміз. Қазір көбісі арамызда жүрген нәпсімен өмір сүргендер тек өзінің жеке басы үшін. Мен жағдайым дұрыс болса болды, ауырмасам болды, балам не болмаса, осындаймен жүргендер бар. Бұл бірінші саты осыдан міндетті түрде өту керек. Ата жолының бірінші сатысы осыдан өту керек. Енді екінші сатысы бар, ол ақылмен өмір сүреді. Ақылға, яғни барлық нәрсені ол жаңағы уақытты қадірлейді. Біріншіден сосын енді осы мына ақыл болғанда төрт ақылменен, жаңағы айтып кеткен төрт ақылмен өмір сүреді. Яғни інжілі бар, бәзі несі бар, осы анау масих осы сол төрт ақылменен өмір сүреді. Ол екінші саты. Төрт ақылменен, яғни ол ақылмен өмір сүргенде ана көрсе ол мына сөзге деген махаббат пайда болады. Аузына келгеннің бәрін ана ойланып сөйле дейді ғой. Аузына келген тек құсып айта салмайды. Ол әрбір сөздің бағасын құнын түсінеді, сөзбен өмір сүреді. Яғни оның енді ортасында бөлек олар кім олай осы бір бірін бұрынғы ата бабаларымыздың не ғана анау құдай тамақ жасайды, басқан айтады, мен де бала кезімде көрдім, отырып алады, ана жыраулар жырын айтады, әнге сондай ана ұлттың үніне деген құштарлық болады. Яғни ол діл, ділмен өмір сүру. Ұлттың құндылығына сен тарихқа құштарлық, осы өзінің мына қазақ болғанына ол сондай соған жауапкершілік пайда болады да. Ол ақылмен өмір сүру. Ерлі зайыптың арасында мысалы төсек бол деген бәрі, оның бәрі төменде қалады енді. Ақыл жолға шығады. Мен соны кезінде айнұрға айттым. Ақылменен өмір сүрген ол бөлек болады ерлі зайыптыңнан. Мысалы қазір ақылмен өмір сүретіндер бар, үлкен кісілер. Кемпір шалдар. Олар немен ақылмен өткен өмірдің бәрі, нәпсінің бәрі болды. Оларға енді іштемен керегі жоқ. Әйтеуір тамағына аш қалмайтынын біледі, балдар өсті. Олар енді ақылмен жүреді. Яғни айтқанда, олар енді сөзге мән береді. Сосын жаңағы сол араларында махаббат бар. Бірін-бірімен әңгімелеспесе, бірін-бірімен бір демаса, оларды бірдеме жетіспей тұрады. Міне, осы ақылмен өмір сүру. Яғни сөзге деген анау нәпсінің екінші бір несі ол сөзге деген мұқтаждық болады да. Бір шақ сөзді тыңдағысы келеді. Кемпірі
табалдырықтан көкшесі ар жақ келсе іздеп отырады. Қана кемпір қайда кетті күнді? Мен көрдік қой әкешемізді. Аңдып отырады. Аңдып отырады, бірін-бірін аңдып отырады. Ол не ол? Себебі олар сол ақылмен байланып тұр. Ақыл деген сол. Біздің арамызда ақыл жетіспейді, сондықтан біз бір-бірімізді көп іздемейміз. Мына сосын ақыл жетіспейді. Мысалы, шырақты, мына осында келіп бас қосу, немесе сол баталау, қабаралау дегенге көпсе сұлық қарады. О, аққулардың өзі сөйлесек қалай өздері кіреді. Себебі неге? Ақыл жетіспейді. Әлі оймен өмір сүреді. Ой, нәпсімен тартады міне. Ақыл болатын болса, сол сөзге құштарлық болады да. Я сөз арқылы бір-бірінен қуат алады. Міне. Ол ақылдың ісі, ол екінші кезең. Енді оғынан кейін үшінші кезең бар ол. Мен оны неге айтып отырмын? Жаңалар енді ана ой жорытында, ой жорытындар ақылды адамдарды қана сынайды. Жаңа ләзет деген айтты. Мінін айтты мен, мінін айтып отырмын деп. Сонда өзің ақмақ екен көрсетіп тұрды. Ақмақ екен. Перғауын дейді. Перғауын неге? Перғауын не айтады? Ол тол тек қана ол дүниені айтты ол. Ал енді Муса нені айтты? Енді Муса ол ақылды ғана, ол енді ол ақыл тұрған, ақыл енді осы қазір үшінші, атау жолының үшінші кезеңі. Ол немен, не ол? Ол әр уақытпен байланысты. Әр уақытпен өмір сүру. Яғни жет атасы түген дегенде, ол жоғары деңгейде ма пайғамбарлар жүйесіне, әулиелерге, соларға жалғанғандар, олар енді әр уақытпен қалай өмір сүреді? Білесіз бе, әр уақытпен қалай жұмыс істейді? Әруақпен өмір сүру. Білесіңдер ме? Білмейсіңдер әнекей. Ол іліммен байланысты. Әруақ деген ілім, әруақсыз ілім жоқ. Іліммен байланысты. Яғни ол енді ол ғылым ғыл. Ол әр түрлі, ол күнде бір жаңалғасы жүреді. Хикметтен өмір сүреді. Мысалы, сіз кімдің неге қарап жүрсіз, сіздің жансыңыз келді. Баяғыда сіз хикметпен сол үшінші дәрежеде өмір сүріңіз. Сіз әлі екіншіде тұрсыз. Сіз екіншіде тұрсыз. Екіншіні бітіре алмайсыз. Себебі неге? Мен сіздің анау қасыңызда байқаймын. Мысалы, сіз қазір осы қазақта қаншама шалдарын әлдеқайда биік тұрсыз. Бірақ енді менің пайымдауым менен сіз әлі мына өзіңіздің мына керекті сізге Алла берген несінен әлі қалыс келе жатырсыз. Сондықтан енді ол сіз кем тұрғаныңызды біліп, мен неге сізді сынамауым керек? Өзіңіз ойлайсыз. Мен сізге неге ескертіп айттым? Өйткені мен өзім тәжірибемнен алып тұрмын да. Өзім тәжірибемнен. Себебі маған Алла тағала менен сонан өткізді. Сонан өткізді. Ол неге? Мен әр уақытпен өмір сүрдім. Әр уақытпен өмір сүру деген сенен болашақпен өмір сүресің. Есіңізде бол. Әр уақытпен өмір сүрген, мысалы, жас балалардың өз әр уақытпен өмір сүрсе, олар жас балалар егер де әр уақытпен өмір сүрсе, ол үлкен болуға құмар болады. Үлкендікті сыйлайды. Оның дәрежесі бөлек болады. Жас соны сондай Иса пайғамбарда болған. Ол жас болса да үлкен адам сияқты. Қазір балдар бар ғой үлкен адам сияқты сөйлейді. Жастардың ішінде бар ғой. Міне осылар әр уақытылар. Есіңдер. Әр уақытылар мынау. Ал қазір кемпір болса да шошаңдап баяғы нәпсімен жүргендер бар. Олар кәне ол енді ана ақыл мен ойдың екеуі арпалысып тұр. Біресе ақыл жеңеді. Ақыл жеңген кезде керемет болады. Біресе ой жеңіп кетеді. Ал енді Нұрмағамбет ешқашан да ақылмен өмір сүрген жоқ. Ол үшін не керек? Ол үшін ақыл күнмен үшін мал жан аман болу керек. Ақылмен өмір сондықтан қаза ана орыстар айтады, по одежде встречают, по уму провожают дейді. Орыстар солай ғой. Солай ғой. Қазақта мал жаның аман ба дейді. Қазақта мал жанын сұрайды. Сосын қай елсің дейді. Ақыл ғой енді ол. Қазақ ешқашан деген ақылмен. Қай елсің дейді сол. Мен қай елсің дегенде ол ана әруағының шамасын білгісі келеді. Міне. Біз ұруымыздың өзі сол әруақпен байланысты. Ұрусыз әруақ жоқ. Міне. Пәлен деген әулиенің бір несі ғой. Соның дегізді ғой деп. Соның бұтағы, тегінде не бар екен деген соны сұрайды. Міне осы, мына сол әруақпен енді
Онан кейін төртінші дәреже бар. Онан да енсіз ана әруақтың төртінші дәрежелер бар. Төртінші дәреже, ол енді немен, ол төртінші дәрежеге сол кезінде әуелбилер, ол ана ешкімді көргісемейді. Ол жалғыздық. Соны Абай атамыздыр деген. Ол ғылымды болу мінекей. Ол кезде жаңағы атадан алтау тұрсаң да бір басыңа келер жалғыздық дейді да. Ол жалғыздық мен мүсіреді. Міне. Ол төртінші дәрже, ол яғни жалғыздықтен ақыр сонатын, Абай атамыз ғой, адамның төртеу, атадан алтау туған жалғыздық көрер жайым жоқ дейді да. Қарасың не? Астарлап тұр ғой. Санадан төртеу, атадан алтау тұрып, сен сонда барып сен жалғыздыққа жетесің. Ал ол жалғыздың енді есі бөлек. Енді сөйтіп отырып ана қатын сонда өзі ой жорушы. Ал өзі айтып отыр және ой жойтын. Сөйтіп отырып енді мен ғана осы екі ортасында тұрмын қазір. Әр уақытпен өмір сүріп жүрмін. Жалғыздықтың жаңа бір қадам жалғыздықта жүрмін. Менің сонда құпияларымды ол ана соның бәрі мен сынадым дейді. Мына көп солай болып жүрді. Енді кім не болды? Сол Нұрмағанбет сол ой жорудан шыға алмады, ойдың дейсінен қаққан не қылмады. Енді ой жору деген тіл деген ол керемет. Қарасаң, дүниеменен айтқан кезде ол кез келген сен ана пәлен уақытқа сөйткенсің, бүйткенсің, білесің бе деп, ана кінәбі. Бір кінәбі алады да бірден, мына Қонысбай мынандай ма, ол тұрады, бала кезінде істеді екен деп не қатты. Оның шаруасы жоқ, ол Құдай береді деген олар жоқ, яғни құдайсыз. Сол құдайсыз адамдар ой жорид. Ол қанша ой жорушы адамда ешқашан ол құдай туралы ұғым болмайды бәрі. Оның бәрі не? Сол ана құдай туралы ұғым жоқ. Енді құдай туралы ұғым жоқтығы олар құдай сөйлемейді дейді. Қазақта сондай қазір. Мен Тоқаевтан бастап бәрі құдай сөйлемейді дейді. Міне, ойға байлану осы. Дүниеге байлану. Ақыл жоқ. Яғни ақыл жетіспейді. Демек, олардың кәпірліктің бір түрі бар. Мылқаулық болуы мүмкін, біреуінде соқылық болуы мүмкін, біреуінде саңыраулық болуы мүмкін. Мінекей. Бәрі айт, біреуі болса қалғаны болып сенің өзіңе саған жалғанып тұрады. Саңырау болсаңыз, бір соқыр жаған, қотыратқа соқырат үйреді дейді қазақ. Міне, қазақта тұр ғой, қотыратқа соқырат үйір болады дейді. Сен енді, сен жалаңаш болсаң, яғни қотыр, яғни қотыр деген ол мылқауды айтады. Мылқау деген ол немес? Ол мылқау деген, мұна қазақта көп қой, ымды білмеген дым білмейді дейді. Мылқау деген, ол өзіндегі қазір біздің арамызда саңырау емес, Құдайға шүкір, естейді, менің сөзімді естіп отыр, тыңдап отыр, көреді бәрін, өмірден тәжірибесі бар. Бірақ 90% ата жолы мылқау. Білесіз бе? Мылқау, яғни қотыр, жалаңаш. Себебі, ол естіп, көріп отыр Алланың хикметтерін. Мен мынаны айтып отқан жоқым. Алланың хикметін аян көріп отыр, Құдайдың кесін естіп отыр. Бірақ ол оны соны шығармайды. Мылқау деген сол. Айтқысы келсе де, яғни кәпірлік тұр. Айтқысы келсе де айттырмайды оған. Менде де кейде мұқаулық болады. Айтқым келмей қалады да. Айтқым келмей қалады шынымен. Бірден түңіліп кетемін де айтқан не пайда деймін да. Сосын өзім қамшылап қайттан. Ай дұрыс емес қой мен. Қалай да деймін ғой. Кейде менде де болады осы мұқау болып таптым. Егер де сол менің мұқау қылу үшін қалайдан бұлың болсын мұқау қылай, осыны кәпір болсын ғана айта бермесін деймін. Сол соттың мен сонан болды ғой. Шарт қойды ғой. Менен сұрады, келісейік деді. Сіз мойындаңызды үндемеңіз болды. Ие деп қашып айтпаңыз. Сот сонымен аяқталады деді. Мен айтқан жоқпын. Ол қолымнан келмейді. Сол ана жындықханаға қамақ қойып сөгезді кінібіден келді. Онда да сол не? Мен қалайда көрсем де, естісем де айтпауым керек, мұқау болуым керек. Болды, шарт сол деді. Мен жоқ дедім, бола алмаймын.